Астанадағы ең зәулім ғимарат Абу-Даби плазаны салып жатқан құрылысшыларды жаппай қысқарту басталған сияқты. Редакциямызға шағым айтқан еңбеккерлердің сөзінше мердігер компаниялар алдын ала ескертпестен 500-дей адамды әшайға қаратпай жұмыстан шығара салған. Оның үстіне мерзімсіз жұмыстан шығарған үшін өтемақыларын да төлемеуі мүмкін екен. Ашынған азаматтар бүгін Нұр Отанға келді. Біз келдік сен енді. Бол уақытың бітті. Кәнгі анализі бумагасы ертіңіз. Біттің бол қағазыңды. Латыр жүріп бол кетті. Бәлен жылғы еңбек еш болды деп ренжіген жалғыз бұл жігіт емес. Бәрі де таңертең келіп құрылыс нысанына кіре алмағанда ғана жұмыссыз қалғандарын бірақ білген. Анда балдар шақырады, ана мынау сені шақырамыз деп өтірік алдап қол қойдырып жіберіп жатыр. Бізде асомный бала қазір 500-600-дан жұмыстан шығып кетті. Ол ма? Жаңа жылдан бастап құрылысшылардың тамақтануы үшін күн сайын берілетін 700 теңгені төлемейтін болыпты. Столовыйды жауып тастаған. Шетелдің адамдарының столовы бар, біздің столовы жоқ. Біз көшеде тамақтанамыз. Қазақстанда жүрміз, бірақ жұмысқа кіре алмаймыз өзіміз. Ақшамен кіреміз. Пара беріп, 70 мың, 100 мың, 150 мың теңге беріп кіріп атырадыңдар. Бірақ бұл азамат параны кімге беретінін нақтыламады. Ал наразы топ араша сұрап Нұр Отан партиясының қалалық филиалына келді. Азаматтарды партия төрағасының орынбасары қабылдап, қордаланған мәселелерін айтыңдар деп, екі үш адамды ғана тыңдады да шешеміз деген уәдемен құтылды. Біз қазірден бастап шұғыл түрде мәселенің неден шыққанын анықтауға кірісеміз. Мүмкіндігінше бүгін ақ қарасын ажыратуға тырысамыз. Ал жұмысшыларын жаппай қысқартып жатыр делінген бас мердігер компания басшылары күзетшілердің артына жасырынып, бір ауыз түсініктеме беруге жарамады. Бұл Астананың мақтанышы болатын ең зәулім ғимаратқа қатысты алғашқы дау емес. Қайта-қайта өртенгені бір бөлек. Еңбек шарттарының бұзылуына байланысты да бірнеше рет шу шыққан болатын. Ал белгісіз себеппен жұмыссыз қалған құрылысшылар ең болмаса қысқартқан үшін өтемақы төлесе екен дейді. Бақтынұр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана.